Мен енді 1970-жыл 11-ші айдың 16-сы күні дәл осы бүгін дүниеге келген екем. Алтай аймағы Шыңғыл ауданы Тайкешкен деген қалашығында дүниеге сол жерде балалық күніміз, жастық шағымыздың бәрі сол жерде өтті. Сол жерде Шыңғыл 1-ші орта мектебінен оқыдым, одан Үрімжіден барып, Шинжаңда шуды 2 жыл білім асырып, Қытай тілінен мұғалімдік кәсіп оқып, содан сол жақта 10 жыл мұғалім болып жұмыс істедім. Одан 2008-ші жылы осы жаққа қоныс аударып келіп, содан бері осы жерде мен енді мәдениет саласында да істеп жүрдік. Бүгін енді менің шығармашылық тұңғыш рет кешім болғалы жатыр. Бұрыннан бері жазып келе жатқан әнім бар, күйлерім бар, соның бәрін осы мәдениет үйі ұйымдастырып, бір жағы өзім енді бүгін дүниеге келген күнім, бүгін сол 54 жасты бастаған күнім, 54-ке шығамын енді. Бұл енді мен кішкене кезімде, бала кезімде ең бастап осы домбырамен байланысып, кішкене шертіп, ән айтып, күй шертіп өстіп жүрдік. Домбыраға қызығып, сонымен әкеміз кішкене ағаш шеберлігі бар болатын, сонымен домбыра жасап берді. Сол домбырадан кішкене үйреніп, бертін келе дамыттық. Әсіресе осы қазақ еліне келгеннен кейін дамыттым енді осы күй шығарғанда, күй шығару негізінен осы жаққа келгеннен кейін бастап. Арнайы анама сағыныш деп сол кісі еске алу арқылы бір күй шығардым. Әнді ертеректе 96-97 жылдардан бастап ән жаза бастадым. Ол жақта ән таспам да жарық көрді. Бозанбайдай текті туған тұрағым, асқақтасын, сарқылмасын жыр әнің. Аспанменен астасып тұр тауларың, төскейінде тесіп ағып бұлағың. Ынтымақтай ағамыздың өнері қандырсын бұл тыңдарманның құмарын. Сызылтып та әнге салат бұл кеште, киелі аққу аңсағандай сыңарын. Күй тербесін Бозанбайдың алабын, жайқалтып бір ұл өнердің құрағын. Ассалаумағалейкім, тұлымдысын маңдайынан сыйпап, атқамнер азаматын қолтығынан демеп, ақсақалын ардақтап, ақ жаулықты аналарын аялап өскен текті халық. Ардақты да қадырлы жыр сүйер ағайын. Бала күннен екі шекті қасиет аспаптың құлағында ойнап, тау жаңғыртып ән салып өскен осы ынтағандай ағамыз еді. Мінекей, тарыдай болса да сол өнердің бір пұшпағын илеп әкеп, осындай елінің, ата жұртының төрінде сірге жияр бір кешін арнауға басымызды қосып отырған жайы бар. Жырым досы, сырым досы алдыңда, байқашы бір, бықсыдым ба, жандым ба, кенем менем бейсенбінің сарқыты, ынтымақтай ағаларым бар мұнда деп, Мұқаңның жыр жолын мысалғала отырып, әрине өздеріңіздің ыстығы қылас, демеу қолпаштауларыңызбен, ортаға бүгінгі кештің иесін шақырғым келеді ағайын. Қанеке, ду қол шапалақпен. Күнімден ер жетіп ем ау
Assalamualaikum, kadirmende. Ауылдастарым, жерлестерім, ағайын туыс, ілік-жілік алыс соқтан келіп жатқан жалпыдарыңызға бүгінгі күннің жақсылығы болсын. Рахмет менің осындай шығармашылық кешіме келіп қатынасып, мәртебемді көтеріп жатқандарыңызға мың да бір алғыс, рахметімді айтамын. Осы ата қонысымызға Қазақстанға қоныс аударғаннан бері міне 15-16 жыл болып қалған екен міне. Осы өздеріңізбен бірге осы ауылымызда біте қайнасып бір көсіп бір-бірімізбен чай деспей өсіп келе жатырмыз. Бұның өзі егемендік Қазақстанымыздың егемендіктің арқасы. Еліміз жасасын, ұлтымыз жасай берсін. Жаңағы тыңдаған әндеріңіз осы ауылымызға келгенден бергі жазған әнімнің біреуі. Ауылым деген сөзінде музыкасында өзім жазғам. Рахмет сіздерге. Енді және де бір айта кетер енді осы Осы мәдениет саласындағы қызмет істеп жатқан осы мына бауырларыма көп-көп рахметімді айта кеткелі отырмын. Осы кешіңді өткізіп, осыны ұйымдастырып жүрген барлығына алдын ала рахмет. Әсіресе Нұрсұлан Мұратқаныш бауырыма көп рахмет. Күндіз-түні жүгіріп, бәрін ұйымдастырып, осы кешке атсалысып жатқан еңбегіңіз, жемісті қызметіңіз табысты болсын. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет, рахмет сізге. Көп рахмет, ие. Осы жабай. Арғырай апар. Барып қайт балам ауылға деген сөзін Саяхат Қазезұлы деген бір ақын ағамыз жазған, мына жайсаңда тұрған ол кісі келем деп машинасы бұзылып жолда сол қайтып кетіпті, келе алмай қалды. Әйтпесе осы кешке қатынасам деп осы көрім лепірген енді. Сол кісінің сөзінде жазылған жаңа әнім соны Орындап берейін, қабыл алыңыздар, барып қайт балам ауылға деген. Oh.
Kaneki tağ bir dugol şapalaklarınızda ağamızın kurmetine ayamay soğuk oturunuzlar. Osunday koğur önünde evvede lirik alendirge susunda oturunuzlar. Alende ağamızın osunday önür yoluna kelgendegi barlık kezenglerin sizlerge birlikte tanıstırıp sökte oturumuz. Nazarlarınız birer minutka ekranda bolsun. Dumak ağamızın ömür bayanından bir şolu. Kuyşı, enşi, kompozitor. Ынтымақ Қыдырханұлы 1970 жылы 16 қарашада Алтай аймағына қарасты Шыңғыл ауданының Тайкешкен өңірінде дүние есігін ашқан. Балашағынан әнге әуес, күйге құмар болып ержетіп, аталмыш аудандағы білім ордасын жоғары нәтижемен тамамдайды. 1991-1993 жылдар аралығында Шинжан университетінің Қытай тілі факультетінде 2 жыл білім асырып, 1993 жылы 42-ден бастап, 2003 жылға дейін 10 жыл ұстаздық жұмыс атқарған. Ұстаздық жолымен бірге жеке шығармашылығында шыңдап, біраз белестерді бағындыра білді. Айталық 2004 жылы «Жолын болсын қарында» сатты ән жинағы жарық көріп, өнер сүйер ағайының жоғары ықыласына бөленді. Шыңғыл ауданының мәдениет бөлімі ұйымдастырған күйшілер сайысында 3-ші дәрежелі дипломмен марапатталып, түрлі деңгейдегі өнер бәсекесінде алдыңғы орындардан көріне білді. 2008 жылы қараша айында ата жұртқа ат басын бұрып, Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданына қарасты Бозанбай ауылына көшіп келіп қоныстанды. 2009-2019 жылдар аралығында ауылдық мәдениет үйіне жұмысшы болып кіріп, түрлі мерекелік шараларда өз өнерін көрсетіп, ауыл мәдениетінің дамуына өзіндік үлесін қосып келеді. Бүгінгі таңда жеке кәсіппен айналысып, шығармашылығында барынша қолға алуда. Қарындасым, ауылым, алтын анам, отаным қатарлы 20-дан аса ән жазып, анаға сағыныш, кең жайлау, Қыдырханның кер жорғасы, туған жерім атты күйлер шығарып, тыңдарман назарына ұсынды. Ата жұртта да өнердегі еңбегі еленіп, түрлі орындармен марапаттар алып келеді. 2020 жылы желтоқсан айында Алматыда өткен Шабыт Тарландар атты республикалық шығармашылық байқауда күй жарысынан бірінші орын алса, дәстүрлі әннен екінші орын қанжығалады. Дәл осы сайыстан 2021 жылы аталмыш екі бағыт бойынша бірінші орынды жеңіп алды. Сонымен қатар Көктем мереке сатты халықаралық шығармашылық байқауында дәстүрлі әннен гран-при егер атанды. Марапаттар мен атақтарын дізбелер болсақ, халықаралық таңжарық зерттеу қоры қоғамының мүшесі, Қазақстан Республикасының авторлар қоғамының мүшесі, Қазақстан Республикасының күйшілер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қызметкері, Қазақстан Республикасының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының мәдениет және өнер саласының үздігі төсбелгісінің иегері, Шығыс шертпе күй ансамблінің белді мүшесі. Міне осындай атағы атан түйеге жүк боларлық арда замат Аядай ауылда тұрып-ақ Алталаштың марапатына ие болып жатуы
Алланын бойуна берген өлчөөсүз талантынан болса керек. Домбыраны 8 жасынан жанына сергеткен дәулескер күйші, белгілі сазгер Ынтымақ Қыдырхан ұлы бүгінгі таңда 3 балаға арқа сүйер асқартау әке. Күлізат Әбілмәжін қызына асыл жар болып отыр. Баласының үлкені Зәуреш әке жолын қуып Өскемен қалалық мәдениетте қобызшы болып жұмыс атқарса, ұлы Арғын отан алдындағы борышын орындап әскери саланы таңдаған. Ал қызы Балғын жоғары оқу орнында білім алуда. Өнер саласында өзіндік өрнегі бар. Үнемі ізденісте жүретін өнер иесіне алдағы күндерде де шалқары шабыт, толағай табыстар тілейміз.
Kapalaklarınızı ayamanızlar, kanday keremet. Кең жайлау, қабыл алыңыздар. Келес ағамыздың тағы бір өз күйі туған жер.
Кеш кутту болсун. Жырдастаным сендерсіңдер Жаны жайса ақ еді құрдастар Бір ғашықпыз Жырдастарым, жырдастаным, сендерсіңдер Дагайды келесі кезекті сонау алыстан атарып келіп отырған бүгін кешіміздің қонағына бергіміз келеді. Сонау аудан орталығы Қасым Қайсенов кентінен мәдениет үйінен келген әнші композитор күйші Немерхан Дәулетханұлын қарсы алыңыздар. Өзінің авторлық күйі Алаш аманаты деп аталады. Қабыл алыңыздар. Thank you.
арас едім. Атанам мәлпіштеген балас едім. Жат жұрттық болғанын сон кете бардым. Жел төніп жетегінде дарас сахнада ұстасақ дейміз. Рахмет. Қадырлағайын, жалпы енді біз аттан құласақ та салттан құламаған қазақпыз ғой. Осы бір өнердің туы тігіліп, жыр ұшқыны мен талай мықты мен қасқаның аяғы тигені қасиетті сахнаға ел ара жаңғырып келе жатқан тағы бір дәстүріміз тұсаукесер салтанатымен жалғастырсақ дейміз. Ынтымақтай атасының жолын қуып, жолын берсін деген ниетпен ортамызда осы Құдабайдай ағамыздың інісі жасқа толған сәбиінің тұсауын ырындап осы киелі сахнада кестіріп алсам деп отыр екен. Сол бір көрініске назар салайық. Және де нәрестеміздің ата-анасын, туыс-туғандарын ортаға шақырамыз. Және де құрмет қошаметпен осы Бозанбайда ұшқындаған мына Нұрғуан шағаларымыздың талай әндерінің сөзін жазып жүрген азулы ақын Құмар Зиятқанұлы және Дәулескер күйші. Мынау ағамыздың ырымы қырым кетпесін. Жаманда сені демейін, жақсыда сені демейін, көз тимесін, қарағым үстем болсын мерейін. Енді немағаңмен бірігіп, жас сәбидің тұсауын кесіп берейін дейді. Қошемет көрсетіп қойыңыздар, осындағы отырған дуал ауыз ағаларымыздың, үлкен-үлкен кісілердің разылығы тисін ағайын. Ынтымақ ағамыз «Аман жүрші құлыным» деген әнін осыдан кейін осы баламызға арнағысы келіп тұр. Ғаламжан Маркес қызының сөзіне жазылған өз әні «Аман жүрші құлыным» қабыл алыңыздар.
көздеріңнен айналдым мөлдіреген еркем ай анаңдай болар тапты елжіреген ай сылдыраған кәусарым құлағымсың еркем ай жаутаңдаған сен менің алағымсың ай айналайын ақ торғай өлім жаздым ой толғай мен қалайын борандап жүрші жаным сен тоңбай Қуанышбек Өкейханұлы ағайын, қабыл алыңыздар. Biz
күндік жалған дүниенің балым мен оғын теңіші алыстап кеттік бекер біз жылама жаным екеуміз сағынып бәлкім өтерміз алыста жүрген сайын біз жақын боп тіпті кетерміз арманға қалқам жетерміз жылама жаным кетермиз арманга калкам жетермиз арманга калкам жетермиз. Казак бие алдарыңызда жастар халыктык би тобу жетекчиси Алия Тилеубеди кызы. Өрнеткен мен бірақ
отанам. Сағаныш пен селдеткен арналады осы әнем. Aşağıda aman sen cüye vereyim. Osunday jaksızlıkta Kuday ayırmasın. Ultımak ağamızın keşi kutlu olsun. Hürmetli ağayın. Müne bugün bir tamaşa öner keşinin konağı oturmuş. Bärimiz. Ultımak gelgenin, köşüp gelgenin beri osu sakınağa çıktı. Müne el gün gödeyin sol sakınada jür. Benim ıntımak bağırım, ənşi. Kazak'tan mahtan eter jigiti. Şunun aytsam, el azamatı. Allah Teala jaratkan jaksiyem tangırım Kulay'a mıñda bir şükürşilik. Osında ayağa da jüretti inilerdi mağam bergenine. Kayırlı kesin kürmetli jerlestir, kürmetli Bozumbay oğlu'nun tırgınları. Yine bugün sizlerden aldığınızda Antıma Kıdırbek Kıdırhanoğlu'nun ən keşi öttü. Öte jaksı öttü deyim. Yine bugün bu kısımda men özü köp bilmesem de bugün sazger retinde, ənşi retinde, keşi retinde aytıdır. Bir hatta aqındığı da var eken. Kebir ənderinin sözünde, ənde öz jazgan eken. Jäne de bul ənderde tek qana öz emes. Yine özün ärtpesteri, jerlestere orında batır eken. Oğan öte kuanışımız. Әндеріңіз самғай берсін, әншілеріңіз көп болсын, қолыңыз талмасын, әрқашанда сахнада жүре беріңіз. Және де міне бүгін аудан орталықтан келіп отырмын, бұл жерде Қуат Барысұлы, аудан әкімінің орынбасары соның атынан алғыс хатты беруге рұқсат етіңіздер. Құрметті ынтымақ Қыдырхан, сіздер бүгінгі қарашаның самалды кешінде ауылымыздың батасын алуға арнайы дайындалған сырлы сазды кешіңізбен шын жүректен құттықтаймын. Өзіңізді өміріңіздің дәулескер күйшісі, сазгер ретінде танимыз. Ауданымыздың, өңіріміздің, жалпы қоғамның мәдени және рухани дамуына қосқан үлесіңіз үшін алғыс білдіремін. Сіздің осындай айтулы мерекеңізге ортақтаса отырып, алдағы уақытта да өркениетті еліміздің өркендеуіне, мәдениет саласының дамуы жолында сүбелі табыстарға жете беруіңізге тілектеспін. Өзіңізге және отбасыңызға зор денсаулық, қажымас қайрат, әр бастамаңызға береке тілеймін. Ізгі ниетпен Ұлан аудан әкімінің орынбасары Оқасов. Құрметті жиналған халайық, мен де ынтымақты көшіп келгеннен бері білемін. Бір кезде бағы әкімшілікте істеп жүрген кезде шамамыздың келгенінше қолдап қолпаштап жүретінбіз. Өнер жолындағы еңбегіне мәз болып. Енді өзімде біраз жас кезімде осы өнер жолын қуған адам болғаннан кейін ынтымақтың мынадай кейбір қырын көрмеппін, білмеппін. Бүгін жаңадан танып отырмын. Енді бауырым ынтымақ, шығармашылықтың шыңына жете бер. Әрі де бұдан да биіктерді игере бер.
Deniñiz sağ bolsun. Mına ulıtıñın, halkıñın aldında eñbeğin zor bolsun. Ağı da jaqsı-jaqsı şıqarmalar şıqaruına tilektespin. Assalamu aleyküm, kurmetli awıldaşlar. Kazakka arnap jatkan jır şumağın özüñ boldıñ bugünkü kün şuwağım. Ынтымагын жарастырган мына элдин сарқылмасын ар дайым жыр шумагын деп бүгүнкөн жырга сынарып жаткан ишин актарып жаткан өзүнүн азаматтык элине эсеп берип мен эстедим деген үлкөн бийикке кел токтолуп жатсың. Арине сонау Шыңгылдың мөлдүр суундай деп салган аны Сулуубай деп Сулуубай атам суу ичкен Шыңгылдың төрүндөгү боюна биткен атанын каны менен ананын сүтү менен сабын өрүн казак алтында заман өзгөрсө деп бузбай тарыхый атам экенин алып келип Özünün boyunda kadır kasiyeti, dalağa karap, elge, jerge karap, äwen arnap jürgen, jumıs tirişligi bolsa dağı, sol önördü umutpay, kadırlep, kasterlep, bugünkü zamanawi, jaña Kazakstanımızga jaña-jaña ändär jazıp atkan, kadamıñız kuttu bolsun, maqtanayık siz menen, deniñiz sağ bolsun, mına ülken kalık tiyatrı, ülken awdan ortalığı, el köçse de, zaman özgörse dağı, osı sağanan kur kaltırmay, sağanan kiyesi, özündöy jaqsı ulda kep Kumursar ağamız jası gelip kalada bolsa dağı dala sıyaktı kaltırmay osağan kompozitor bol, boş yerde küyşü bolup, boş yerde oornun altı üskön asıktay her bir mıktılardın oornun toltırıp oturgan sizge mıñda alğız, mıñ şeksiz. Jäne jaña jolda kele jatıp men endi kompozitor emespin, küyşü emespin, asqan akın emespin. Sizlermen birge karapayım önerpaz azamatpın. Уақыт уатқан ағамызбен бірге келе жатып әңгімелестім. Деп осындай жақсы бауырыңыздың кеші өткеннен дайындалып жүрген мықты азамат бар, сендер танисыңдар ма деп. Пышақ қана сөзіне тоқталады, қасында күнде жүргенсің, таудың биіктігі байқалмайды ғой. Шеберлігін жүйрікті сыртынан танитын кісі азанақ, мың жылқысы болса дағы жүйрікті соғынға сойып алуы да мүмкін ғой, қас жүйрікті, қас тұлпарды. Соғысаған жанымызда жүрген үлкен болашаққа қата қалатын, аты қалатын ынтымақтың қасында біз оған баға беріп келе жатқан Bugün jañagı men mınaw Şıqıstağı öner atası keşege Kurman Qazı atamızdıñ jañagı Nurgisa Tilendiyevdiñ tikeli şakırtı soğıstıñ altından bala kezinen Almatıga barıp ders alıp ınta bop küyin tıñdap ötip soğıstıñ közün körüp batasın alğan bugünkü Kazakstan Şıqıs öñiründegi Kazakstan dalasında Zaysanıñ tumasy Şıqıstıñ Kurman Qazı atanğan barşa dombır ustap küy üretirgen azamattarıñ azamattan azamatçanın barlığı osı Jünisip Uatkan ağamızın şakırtı 90-85 жылдан бері келе жатыр. Оғыстың алдыңғы шәкірттерінің бәрі пенсияға шығып кетті. Өзі сақана дәл жүр. Осы кісі айтады жаңағы. Енді Қыстан айтын кісі. Осы кісі айтқаннан кейін мен атым дізгін тарта қалдым. Керемет даланың жаңағы табиғаттың берген дарыны бар. Оның күйлері, оның сыры бөлек. Оның ұғатын кісі бар, ұқпайтын кісі бар дейді жаңағы Уатқан ағамыз. Бүгісі баға беріп тұрғаны біз қалай? Орып тұрып жаңағы Шығыстағы өнердің атасы Атақты қазір сөз сөйлет көресіздер ортаға қас шебер домбыраның оғыс жаңа күй тартқан кездегі оғысын құрған оркестрі қазақта білмейтін кісі жоқ. Бүгінгі күнде мынау профессор, академик, Қазақстан Республикасының жаңағы үлкен қайраткері, өнер саласының жамбылы абызы атасы атанған біз Уатқан ағаның қасында жүрміз. Осы кісінің жүрегінің төрінен ойып тұрып орын алып, осы кісінің мақтауын естіп тұрған біздің ынтымағымыз. Еліміздің ынтымағы мен берекесін жарастырып тұр. Бір қошеметке қол соғып қояйықшы. Уатқан ағамыз атақ беріп жаңағы қолдап тұрғаннан кейін біз енді оның қасындамыз әрдайым. Уатқан аға, сіздің өзіңізде бір ауыз алғыс хатқа. Сізді бүгінгі шығармашылық кешіңізбен шын жүректен құттықтай отырып, Бозымбай ауылдық округі әкімінің алғыс хатын жеткізуге рұқсат етіңіз. Құрметті ынтымақ Қыдырханұлы, ауылдың барлық мәдени іс-шараларына белсене қатысып, мәдениетіміздің гүлденіп дамуына өнер өрісіндегі жасап жатқан еңбегіңіз бен қосқан үлесіңіз үшін сізге шын жүректен алғысымды білдіремін. Отбасыңыз аман, деніңіз сау болып, шығармашылық табыстарға талмай жете беріңіз. Құрметпен Бозымбай ауылдық округі әкімінің әкімі. Ынтымақ үстем болсын өнеріңіз, көркейсін өнерменен көлеміңіз,
көп болып, көп болсын деп тілейміз әнмен күйден халқыңа күмбірлеген күймен әуезді әсем әуеннің ырғағына бөлеп өнер деген ұлы құдіретті сапардың ізін жалғап халықтың жүрегінде жол тауып керемет кештің куәсіне бөлегеніңіз үшін сізді Бозанбай ауылдық мәдениет үйі ұжымының атынан шын жүректен алғыс білдіреміз және де сізге қазақтың қара домбырасын сыйға тартқалы отырмыз. Қабылдаңыз. Сіздердің әрқайсыңыз мен үшін 100 адам дегенсіздер. Біз үшін, өнер адамдар үшін. Енді мына осы мәдениет саласында шаңыраққа келмегелі 20 жылдай болыпты. Сонда Ғалия қарындасым әлі жүр екен. Мына мен өте разы болғаным, кәдімгі кәсіби бишілер дайындайтын колледждің студенттері сияқты балаларды көрдім. Рахмет Әлия. Үлкен белестерді бағындыра беріңдер. Ал енді бауырым айтатыным, Болат бауырым тұр, міне мәдениет, аудандық мәдениет бөлімінің бастығы. Бұл жерде қалмау керек. Ұланның барлық аудандарын, ауылдарын басқа аудандарды аралатып, көрсетіп, осындай азаматты елге таныта білу керек. Енді айтайын дегенім, бізде авторлар қоғамы деген бар. Соны басқарып отырған өзіміздің қандас бауырымыз, Мұқан Мамытхан деген халықаралық таңжарық қоғамының зерттеу қорының президенті, және авторлар қоғамының хатшысы, содан үлкен дұғай сәлем. Өзі келе алмады жұмыс барысы, Астана мен Алматыға көтеріп шапқылап жүретін адам. Үлкен сәлем жолдадым. Бұл сапарақты қойыңыздар. Енді біз және бағанын бір өмір баянының бәрін көрсетті, бәрі нақты. Ешқандай артығы жетпей жатқан жер жоқ, қалай ес солай көрсетті. Айтып өтті хабарланушы. Соған сенулеріңізге болады. Алып жатқан мына тау белестері көбейе берсін. Шабытың шарықтай берсін. Жазарың мол болсын. Мен саған айтарым, сол мына алдында ел іші өнерген іші деп айтамыз ғой, сол сияқты бірінші томын шығарған ол ынтымаққа таныс болмай тұрғанға дейін. Сонан кейін Қандастар аспан деген томын шықты. Биыл екінші томы шығады. Соның ішінде осы бауырларыңыз, біріңіздің туыстарыңыз кіреді. Барлық күйлерімен, әндерімен, өмірбаянымен. Сондықтан менің бауырыммен жақынырақ түсіп, фотоға түсірсеңіздер, тіпті жақсы болады. Ертең тарихта қаласыздар, өйткені оның ішінде фотолар болады, ата бабадан бастап қазіргі ұрпағы мен қазіргі сахнада араласқа құралас достары бұл міндетті түрде кіреді. 10 бет фотоға беріледі, қалғанын шығармашылық 30 бет арнаймын. Сахна үстінде сөзімді беремін. Ал енді есі осы ешкім бүйтіп өзі туа салымен үстіп келмейді. Композиторлық оқу болады. Талапты дейміз. Талапты деген ол екінің бірі талаптанады. Талант деген Алладан беріледі дүние. Міне Алладан берген талант деген осы. Оқуды оқусыз, композиторсыз өзі міне біздің Тәттімбет қалай болса, міне бүгін мен Тәттімбет сияқты орындағанын көрдім. Оның ішінде теориялық дүниелері болады. Бай болу керек, көбейту кесте сияқты, екінің өкісін төрт, ана мынау деген әліппе сияқты. Соның бәрі орнында, чики-чики, міне мықты композитор мен өзім басым деймін бауырыма. Өзі болған өмірің күнді гүл-гүл жайнай берсін. Бар бақытың жиі алдан қарындасым қарағым жолың үнсіз қарадым келіп кетіп тұр жаным жолың болсын жолың болсын